үйгіп түннен тұрып кеткен үйдің іші ыбысы бар, соны жеп жүрмін кәдімгі жәлмен баяғыдай жеп жүрсем, бірақ бүйтіп қарасам әулие үші тола адам, сұмдық көп әулие үші, мұның үстіне былай әулие үші дедім жаңа. Сосын жаңағы менің үйдің ішіне жеп жүргенда бәрі көріп тұрған екен терезеден. Сосын сыпырын сыпырып келіп анау үй сыпырып енді есікке ашып жіберсем, естанда байжан бар ғой, төкеннің әкесі үші. Сол бауырым ой деген ойбай, мыналар неғып дейді деппін, сол болған сөйттім, сонда өліп қалып. Сол мен шықтым, мен өлген екен ұсталбаға арқамды қойсын менен. Сол өліп қалып, сол әкелді ғой өліп. Мұзлай келе жатыр дегенде? Сонда жан бірінде басы екен де, сонда бір мұзлай келеді, санымды қолап деп деп, сыздап барады санымды түстен. Сөйттім жаңа пешері, болып қалған екен. Сонан қайтыс болды ғой пешері. Бірекене қай кезде? Соқтыңыз бірекене? Өзінің кезде 3 жылдан кейін жоқтың, соқыс өтті. А жоқ, соқыстың екінші не қанды өттің не? Соқыстан кейін ғой, жақсы ма? Жұмыстан алып қалып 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 мына жаңа шықты, сен мына қашың. Әлі тірі ғой деп қойыңыз. Иә, тірі. Сол басын деп сөйлеп, сәбен біз жаңа Сапарбайдың қызы Ақсұлу апамыздың қызы да туған жиеніміз ғой. Әлі герой ғой. Сол інісі. Жәкен басық па еді, қалбасас? Кім? Жаңа мен нағашым. Иә, бастық, иә, қалқаудың бастығы. Колонияға барсын деген ба? Иә, сол басын деп сөйлеп. Сосын жаңа сәбен жаңа сіңліміз ғой, Ақсұлу апамыздың қызы. Инспектор дейтін бармай жолда сөйдепті, бармайды десе оған айтпастан өзі астатын істеп қойыпты, жазып қойыпты. Түсе жаңа қағаздан көріп қойыпты, түнде шәрбан келді жаңа. Шәрбан Ақсудың қызы жаңа, Ақсу апамыздың қызы. Ойбай қарсы етіп деді, сен колонияға жазып қойыпты, ертең ақбілік болатын болады екен. Дереу қамдан таң одан күнде кетеміз, түмен ырық барып мінгізіп жіберейін сені деп сөйдеді. Кет түнде әуен жерін таңсу барып бір жерін 1800 сом пұл тауып келді, әйтеуір жаңағы сөйтіп жаңағы 800 сом пұлды жаңағы кәсіпкіге беріп, кәсіпкіге 800 сом пұл сатып алды кәсіпін, дәбелетті. Сөйтіп таңпұл мінгізіп сатып, әкім шәрі бар, ауылға келсем ауылдыра сондай. Ойбай, әкім деп сен жаңа үйді біреуден жеп кеткен. Келгеннен кейін сосын жаңағы бәрін, әйелдерін бәрін жазып алып қойыпты. Сөйтіп онда ұстазада күйеуі кім істеген адам, істеген адамды мына жол бойы неғып кірсін, болмаса сол жаққа кетеді деп сөйдепті. Ойбай, үйленген жеріміз ғой, өзіміз кетейік деп қалайық деп жаңағы келдіңдер сен кесім жаңа келісімім ала ғой байғұс жаңағы бәрі біледі ғой. Сонда 3 жыл істедік, 3 жыл істегеннен кейін білетіндер дейді ғой. Сосын айтты олар, нақылдың мына өтештің атасы да қаршы деп сөйдеді, жұмыс сондай қиын, беретін 600 грамм сатынан жаңағы күндізіне барабар істейміз. Жаңа бірақ нәшәндігіміз обалы не керек, бір қап құм шекер, бір қап не әлгі пешене, жәшікпен қойшы, 3 түрлі нәрсенің аузын күнде ашып қояды жаңағы. Әбден жеңдер өздерің, жұмыс ауыр енді, жей беріңдер жегендеріңше. Қалталарынан бір ескі обысқа қарап тұрады жаңағы мезілер, біреуі шықса панельға сұрып аласың деп жаңағы. Алмаймыз, әбден өзіміз жейміз жаңағы. Сөйтіп бір күні кім еді жаңағы колбасаны ұрлап жатқан кезде сіз есіп алып жатсыз ба? Мәтілеу болып қой, жаңағы багоннан істеп жатырмыз ғой. Сонда қиялымда інім әскерге кеткен, күйеуім өліп қалған жаңағы. Сол қиялыммен тұрыппын ғой жаңағы. Сұрсам жаңағы кісілер қарша кім бар деп сөйледі, ешкім жоқ деп сөйледім. Өзім ғой, ешкім жоқ деп, бірақ өзім сол багоннан неғып, басқалар білмеймін, су ішкелі кетті ме. Келіпті жаңағы багон ішіне кіріп, бәріп жаңағы колбасаны алып қойнына қонышына тығып жатқанда жаңағы прорабымыз келіп қалды. Келіп қалды, неғып тұрсың қысылбай деп сөйледі, әшейін тұрсын деп сөйледі жаңағы. Келіп алып жатқан ағам айтуға шамам келмей қалды, білмеймін, ұмыт қиялыммен тұрып білмей қалдым ба жаңағы. Тұра бергенсіз ба? Тұра бердім. Келе жатқанда хабар бер деп кеткен ғой ішінде. Айтып кеткен маған, біреу айтса маған хабар берді. Ұстап қалып та ұйқыртыда. Сонан келесінде ұсталып қалды жаңағы.